Бұл фильмдегі оқиға Японияның Томока атты мектебіндегі бір сыныпта оқитын 32 оқушы жайында. Олар ойынға қатысып, ереже бойынша жеңілгендер өледі. Түн ортасында Чими есімді бас кейіпкердің ұялы телефонына белгісіз номерден хабарлама келеді. Онда өзін король деп атаған біреу былай деп жазған: сенің сыныбың король атты ойынға қатысуға таңдалған. Ойын ережесі: біріншіден, ешкімге ойыннан шығуға болмайды. Сендерге тапсырмалар беріледі және соны 24 сағат ішінде орындауларыңыз керек делінген. Солайша хабарлама соңында бірінші тапсырма жазылған. Онда 28 номердегі оқушы өзі ұнатқан адамға сезімін білдіру керек делінген. Ертесіне мектепте сыныптағы оқушылардың барлығына бұл хабарлама келгендігі белгілі болады. Оқушылар мұны шындап қабылдамай, әзілге айналдырғанмен 28 нөмірдегі оқушыға тапсырманы орындауды сұрайды. Ол бір қыздың жанына келіп, шынымен сезімін білдіріп, оны жақсы көретінін айтады. Сонда барлық 32 оқушыға корольден хабарлама келеді. Онда тапсырма орындалды деп жазылған. Сол күні түнде король оларға екінші тапсырманы береді. Тапсырма бойынша 4 және 19 нөмірдегі оқушы бір-біріменен сүйісу керек. Ертесіне сыныпта оқушылар мұны дым асыра сілтеушілік деп әңгіме қылуда. Бірақ 19 нөмірдегі оқушы қыз сүйісуге қарсы емес. Ол жігітке барып онымен сүйіседі. Солайша тағы да тапсырма орындалды деген хабарлама келеді. Түнге қарай хабарламамен үшінші тапсырма келеді. Бұл жолы 18 нөмірдегі оқушы жігіт 3 нөмірдегі қыздың кеудесіне өзінің кеудесін тигізу керек. Ертесіне сабақта оқушылар тапсырманың орындалғанын көреміз деп қуануда. Бірақ 3 нөмірдегі қыз сабаққа келмей қалған. Солайша оқушыларға хабарлама келеді. Онда 18 және 3 нөмірдегілер тапсырманы орындамағандары үшін олар енді жоғалып кетеді. Және олардың осыған дейін өмір сүргендігі жайында ақпарат жойылады делінген. Солайша олардың сыныппен бірге түскен суреттерінде бейнелері жоғалып кетеді. Және корольден 4-ші тапсырма беріледі. 20 нөмірдегі оқушы мен 17 нөмірдегі оқушы бір-біріменен әлгі іспен айналысуы керек делінген. Бұл тапсырма қиындық туғызады, себебі 17 нөмірдегі оқушы Тесаки атты қыздың Яхиро атты жігіті бар. Ол қызына ешкімді жақындатпайтынын айтады. Бірақ сол кезде оқушылар әлгі екі оқушының жоғалып кеткенін және барлығының телефонынан олардың номерлері кетірілгендігін естеріне түсіреді. Сыныпқа мұғалім келген кезде олар жоғалған екеуі жайында айтып береді. Сонда мұғалімі: біздің сыныпта ондай оқушылар мүлдем болмаған дейді. Сонда олар корольдің ойыны жай ойын емес екенін және екі оқушыны шынымен жоғалтып жібергенін түсінеді. Сабақтан кейін олар мектеп оқушылары тізімін ақтарып, бірақ екеуін тізімнен таба алмайды. Кейін олардың ата-аналарынан сұрауды шешеді. Бірақ олар да ондай балаларының болмағанын айтады. Осылайша оқушылар шошынып, амалы қалмаған 17 нөмірдегі Тесаки 20 нөмірдегі жігітпен әлгі іспен айналысады. Солайша олар тапсырманың орындалғандығы жайында хабарлама алады. Келесі тапсырма бойынша барлығы тәулік бойы Яхироның айтқанын жасап, оның қалағаны орындалу керек делінген. Ертесіне сабақта Яхиро қызы Тесакиді басқамен жатқаны үшін бір ұрып, онымен болған 20 нөмірдегі оқушының өлгенін қалайтынын айтады. Солайша 20 нөмірдегі оқушының жүрегі ауырып өліп қалады. Оқушылар қорқуда және бұл жайында полицияға айтқысы келеді. Бірақ бұл оқиғаға ешкім сенбейтінін түсінеді. Кейін олар 6-ші тапсырманы алады. Бұл тапсырмада барлығы 22 және 6-ші нөмірдегі оқушыға дауыс берулері керек. Кімге дауыс аз болса, соны жазалаймын, және кім дауыс беруден бас тартса, оны да жазалаймын делінген. Сонда оқушылар бір амал ойлап табады. Олардың жартысы 22-ге, жартысы 6-ға дауыс беру керек. Сонда дауыс тең болып, ереже де бұзылмай, екеуі аман қалады. Бірақ оқушылардың біреуі бұл амалды құптамаған болып, 22 нөмірдегі оқушы бір дауысқа көп жинап қояды. Сонда 6 нөмірдегі оқушы үрейленген күйде қорқып, терезеден секіріп өледі. Және бірнеше секундтан кейін оның денесі жоғалып кетеді. Бірақ король оны жазалап үлгермеді. Сол үшін 22 нөмірдегі оқушы жазаланып, ол да жоғалып кетеді. Кейін Рия және Чими есімді оқушылар ескі жаңалықтар статьясынан бұрында осындай жағдайлар болғанын және бірнеше жылдан бері көптеген сынып осылай жоғалып кеткенін біледі. Олар егер барлығы жоғалып кеткен болса, бұл жаңалықтар статьясын кім жазған деп таңғалуда. Және статьяда жоғалған сыныптардың суреттері көрсетілген. Бірақ әр сыныптың суретінде өздерінің сыныбында оқитын Набуакиға ұқсайтын бір жігіт бар. Олар бұған сенбейді, себебі Чими онымен кішкентайынан бірге өскен. Кейін олар келесі тапсырманы алады. Барлық оқушылар өз ручкаларын бір қорапқа салу керек. Сосын олар өз сандары бойынша бір-бірлеп ішінен алады.
болады. Әр адам бір немесе 3 ручкаға дейін алса болады. Соңғы алған адам жазаланады. Солайша қорапта 3 ручка қалған кезде Ноя есімді оқушы келіп, егер бәрін алатын болсам, өзімнен кейінгілерді құтқарамын деп, өзін құрбан қылып, ручкалардың үшеуін де алып, кейін ол да жоғалып кетеді. Кейін оларға хабарлама келеді. Бірнеше оқушы ережені бұзып, ойыннан шығып кеткен. Сол үшін жазаланып, олар жоғалып кетеді. Осылайша 8 оқушы қалады. Мұғалімдері де сабаққа келген кезде аз оқушы екеніне мән бермейді. Келесі тапсырма бойынша сынып старостасы қағазға өлесің деп жазып, 2 адамға беру керек. Кімге берсе, сол өледі делінген. Сонда староста қобалжып, үрейленген күйде өзіне қол жұмсауды шешеді. Кейін хабарлама келіп, онда староста тапсырманы орындамады. Сол үшін оны Набуаки орындап қағазға өзі жазады делінген. Бірақ осы жолы ол 3 оқушыға жазу керек болатын. Кейін Чими мен Рия және Науэ мектепте қалып, ал Набуаки тағы 3 оқушымен ескі мектепке аттанады. Бұл жерде әлгі жаңалықтар бойынша ең бірінші оқушылардың жоғалуы болған. Солай олар ол жерде корольдің ойыны жайында ақпараттар іздей бастайды. Бір кезде 3 оқушы Набуакиді ұрып құлатады. Сөйтсек ол үшеуі әлгі әр сыныпта Набуаки тұрған суреттерді көрген. Олар Набуакиді король деп ойлап, оны өлтіріп ойынды тоқтатамыз дейді. Осы сәтте Рия ойланып, бұл жаңалықтар корольдің әдейі жасаған тұзағы. Бұл оқушылардың бір-біріне қарсы шығуы үшін әдейі жасалған дейді. Кейін үшеуі Набуакиді өлтірейін деп жатқанда олар жоғалып кетеді. Сөйтсек Чими мен Рияның қасында қалған Науэ Набуакидің электронды почтасына кіріп, оның атынан 3 оқушыға өлесің деп жазып жіберген. Кейін хабарлама келіп, онда Науэ ережені бұзғаны үшін жазаланатыны жазылған. Осылайша ойында Набуаки, Чими және Рия қалады. Набуаки әрі қарай ойын жайлы ақпарат іздейді. Ал Рия ойланып, ойынның не үшін екенін түсінеді. Ойын негізі корольдің қиналуы үшін жасалған. Ойын басталғалы әділетті болған. Тек Набуаки өлмей қалғанынан басқа. Себебі ойын бойынша ол өліп, сол үшін оның өліміне кішкентайынан бірге өскен Чими қиналу керек болатын. Бұл дегеніміз негізгі король Чими. Чими бұған сенгісі келмейді. Солайша ол Набуакиға барады. Екеуі кездесіп, ойын жайлы ақпаратты іздеп тапқан Набуакидің айтуынша, бұл ойын ең бірінші ойналған кезде бір жеңген адам болған. Және ол Чими. Ол жеңгеннен кейін король болудан бас тартқан. Сол үшін ол әрдайым жады тазаланған түрде қайта-қайта әр мектепке оқуға түсіп, оның жадына жас кезі жайында, достары жайында жаңадан ақпараттар салынатын. Және ол король болудан бас тартқаны үшін әрдайым басқалардың өлгендерін көріп, бірінші ойынындағыдай қиналу керек. Осылайша Набуаки мұны тоқтату үшін Чимиді өлтіруді шешеді. Ол сәтте Рияға хабарлама келіп, оның ойынға кедергі келтіргені үшін жазаланып өлетіні жазылған. Солайша ойында Набуаки мен Чими қалады. Набуаки оны өлтірейін дегенде ол қашып үлгеріп, өзін құтқару үшін Чими Набуакидің өзін өлтіреді. Кейін бұл қайғыға шыдамаған Чими терезеден секіріп өзіне қол жұмсайды. Фильм соңында арадан бірнеше уақыт өткен. Мектепке жаңадан оқушы келуде және сыныптағы оқушылардың ішінен Чимиді байқаймыз. Достар, фильм жайында ойларымызды комментарийға қалдырып, арнаға жазылуды ұмытпайық. Сіздермен болған қысқадан нұсқа арнасы, қолдауларыңызға рахмет.